Мұқағали Сүлейменұлы Мақатаев 1931 жылы 9 ақпанда Алматы облысы қазіргі Райымбек ауданында Қарасаз ауылында дүниеге келген. 1976 жылы 27 наурызда Алматыда қайтыс болған. Мұқағали атамыздың барлық өлеңі адамды тебірентеді. Бүгін мен айтқалы отырған шығарма Мұқағали Мақатаевтың «Аққулар ұйықтағанда» атты ғажап кітабы. Бұл поэманы оқи отырып, көз алдыңызға жетімсіреп қалған Жетімкөл мен Аққу елестері анық. Поэма 1973 жылы жазылған, 3 бөлімнен тұрады. Поэманың қысқаша мазмұнына тоқталатын болсақ, бұл поэмада бір жанұяның жалғыз баласы ауыр сырқатпен сырқаттанып қалады. Тәуіп баланы тек аққудың қанатымен аластаса ғана дертінен айырылады деп айтады. Әкесінің аққуды өлтіруге дәті бармағандықтан, оның орнына анасы мылтығын алып, қасиетті аққулар мекендейтін көлге барады. Көлге келгенде ананың қолындағы мылтығы абайсызда атылып қалады да, мылтықтың оғы аққуға тиеді. Шуды естіген қарт жылқышы көлге қарай келеді де, аққу өлтірген анаға ақылын береді. Қалай болса да ана аққуды үйге әкеледі. Алайда үйге қайтып оралғанда баласының қайтыс болғанын түсінеді. Орнында екен Жетімкөл жоғалмапты, ортаймапты немесе толалмапты. Жағалауын жауыпты жасыл жалбыз, қасиетті аққулар оралмапты.